Алматы облысында құс етін өндіретін ірі зауыт іске қосылды. Жаңа зауыттан шығатын өнімнің көп бөлігі экспортталады. Жобаның жалпы құны 98 миллиард теңгеге жуық. Осы сома үш кезеңмен игеріледі. Кәсіпорын алғашқы 115 мың жұмыртқаны қабылдап, жұмыста бастап кетті. Құс фабрикасы 540 гектар жерді алып жатыр. Мұнда жем зауыты, 24 құс үйі, инкубатор, тазарту қондырғылары, құс сою және шұжық цехы салынған. Балапандарды бордақылау алаңдарда дайын тұр. Қазақ экспорт және РБК банктің қолдауының арқасында жоба жоспардан кешікпей жүзеге асты. Бірлескен жұмыстың нәтижесінде құны 33,5 миллиард теңге болатын құс кешенінің алғашқы кезеңі салынып, пайдалануға берілді. Екінші кезеңге келер жылдың ақпан айында кірсеміз. Инкубатор ғимаратына қажетті жабдықтар Нидерландыдан әкелінген екен. 20 миллион дана жұмыртқадан балапан шығаруға қауқарлы. Жоспар жүзеге асса, тауық еті мен жартылай дайын өнімдерді шетелге шығару жоспарланып отыр. Қазақ экспорт несие сақтандыру құралы бойынша қолдайтын сомасы 27 миллиард теңге құрайды. Құс еті өнімдері Қытай, Тәжікстан, Қырғызстан, Өзбекстан елдері нарығына экспорттау жоспарланды. Мамандар бұл жоба Ұйғыр ауданына жаңа серпін береді деген үмітте. Зауыт құстың жеміне қажетті бидай мен жүгеріні жергілікті шаруалардан сатып алмақ. Қазірдің өзінде зауытта 400 жұмыс орны құрылды. Олардың басым бөлігі жақын ауылдардың тұрғындары. Қазір жұмыртқаның алғашқы партиясы жаңа технологиямен жабдықталған инкубаторға кіргізілді. Келер жылдың қаңтарында балапан шығарып, өсіріп, бір айдан кейін алғашқы өнімді сату жоспарда бар. Жандос Айтбайұлы, Эдуард Кон, Хабар 24, Алматы облысынан.